жүресің на льду. Екі жылда бір өтетін дүбірлі жарыс 2021 жылы Швейцарияның Лозанна қаласында өтуге тиіс еді. Алайда омикрон дертінің кесірінен әлем студенттері бас қоса алмаған. 31-ші қысқы универсиаданы ақыштың Лейк Плэсид қаласы қабылдады. Сонау 1932 және 1980 жылдары дәл осы қалада аға олимпиаданың алауы жанған еді. Спорттық нысандар және басқа да инфрақұрылымдар дайын болғандықтан америкалықтар бұл байрақты бәсекеге көп шығындала қоймапты. Әлемнің 46 елінен келген 2400 спортшы салтанатты ашылу рәсімінде сап түзеді. Ел намысын спорттың 10 түрінен 82 үміткер қорғады. Әдегенде қазақстандық биатлоншы Вадим Куралес қоржынға алғашқы алтынды салды. Жарыс жолында нысана көздеуден бір рет қана мүлт кетіп, 15 шақырым қашықтықта мәре сызығын бірінші болып қиды. Екінші орынды норвегиялық, үшінші орынды франциялық спортшы иеленген еді. Тағы бір жерлес спортшымыз Александр Мухин алтыншы орынға табан тіреді. Мәнерлеп сырғанау бойынша Денистеннің ізбасарлары бәсекені жүлдесіз аяқтады. Михаил Шайдоров қолаға қол созым жерде қалды. Ал төрешілерден 196,41 ұпай алған Дияш Еренбаев 11-ші орынға жайғасты. Қоржынға екінші алтында Даниил Васильев салды. Қалыпты шаңғымен секіру спорт түрінен бірінші кезеңде 127,12 ұпаймен қарсыластарын басып озса, соңғы айналымда екінші болып мәреге жетті. Қорытынды есеп бойынша австриялық Максимилиан Линхерді және Тимон Паскал Каховерді шаңғаптырып, үздік нәтиже көрсетті. Лейк Плэсид универсиадасы биатлоншыларымыз үшін сәтті болды. 10 шақырымдық спринтте Бекентай Тұрлыбеков жеңімпаз атанса, Александр Мухин қола жүлдеге қол жеткізді. Бекентайдан біз түгілі бапкерлерді үміт күтпеген. Бірінші универсиадасына келген Тұрлыбеков талайды таңдай қақтырды. Нысана көздеуде 41 үміткердің арасынан мүлт кетпеген жалғыз Бекентай еді. Жүгіруде де жанын салды. Еңбегі еш кеткен жоқ. Универсиада чемпионы атанды. Соңғы жылдары шаңғышыларымыздың нәтижесі көңіл қуантпай жүргені жасырын емес. Бейжің олимпиадасынан кейін біраз өзгеріс барын байқатты. Ұлттық құрама тізгін ұстаған Каникамал Дүйсенова шау тартқандарды шығарып салып жастарға мүмкіндік берді. Өзгерістер оң нәтиже беріп, бұрындылар қола жүлдеге қол жеткізді. Одан кейін спортшыларымыз трамплинде тұғырдан көрінді. Әдетте жүлденің ауылынан алыс жүретін қанатты шаңғышыларымызға осы жолы қайран қалдық. Топ жаратын тамаша мүмкіндіктері болған. Тек соңғы сәтте ғана Австрияны алға жіберіп, Даниил Васильев пен Сергей Ткаченко командалық сайыстың күміс жүлдесін қанжығаға байлады. Александр Мухин екінші жүлдесін биатлоннан 15 шақырымдық масс стартта жеңіп алды. Қазақстандық спортшы мәре сызығын 40 минут 18,5 секундта кесіп өтіп, күміс медальді қанағат тұтты. Осылайша ол Қазақстан қоржынына универсиаданың 8-ші медалін салған еді. Соңғы үміттің жалынын сөндірмей соңғы күні шорт-тректен Қазақстан ерлер құрамасы 5000 метрге жүгіру эстафетасында күміс жүлдені сыйлады. Эстафета сынында ел намысын Әділғали Ахметов, Санжар Жанисов, Валерий Клименко қорғады. Олар қашықтықта 7 минут 12 секундта бағындырды. Универсиаданың алтыны Оңтүстік Корея құрамасына, қоласы Нидерланд еліне бұйырды. Осылайша 31-ші универсиаданы Қазақстан құрамасы 10-ші орынмен аяқтады. 82 үміткер барын салды, нәтиже осындай. Тұғырда Жапония, 2-ші орында Оңтүстік Корея, ал 3-ші Франция. Жалпы қысқы спорт түрлерінен еліміз тәуелсіздік алғаннан бері Азиадада 196 медаль, 78 алтын, 62 күміс, 56 қола. Универсиадада 87 медаль, 29 алтын, 25 күміс, 33 қола. Олимпиадада 8 медаль, 1 алтын, 3 күміс, 4 қола иеленіпті.